Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Астананың жасыл аймағын аралап, орман шаруашылығының тыныс-тіршілігімен танысты. Жыл сайын жазғы маусымда жасыл белдеудегі жағдайды бір шолып қайтуды дәстүрге айналдырған елбасы небәрі 18 жылда бой түзеген орманға оң баға берді. Қазір мұнда ағаштың 60-тан астам түрі бар. Астананың жасыл аймағын құру елорда маңында жабайы жануарлардың өсіп өнуіне ықпал етті. Сала мамандары жыл сайын 5000 гектар жерге тал егіп, күнделікті күтімге алған. Бүгінде жаңа белдеудің жалпы аумағы Бурабай ұлттық паркімен теңесті, деді елбасы. Ендігі міндет осы алқапты Бурабай орманына қосу. Елорданың жасыл аймағы әлі Көкшетау түгілі Павлодар, Қарағанды, Қостанай өңіріне дейін ұласады. Қазір ну орманда аңқұстардың алуан түрі мекен қылған. Былтырғыдай биылда жасыл аймақ тағы 150 қырғауылмен толықты. Жасыл желек ауаны тазартып, шаңды тұтып қалады. Әрі бұрқасынға бұғау салып, елге орман, желге қорған болады. Мұның бәрі халықтың қамы үшін жасалып жатыр, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Жыл сайын осы ормандарды мен аралап бақылап отыратынды өздеріңіз білесіздер. Біз 1998 жылы ел орданы дүние жүзіне жарияладық. Соған мінекей қазір 18 жыл болайын деп отыр. 18 жыл деген кәмелетке толған, азамат болған кез деп санауға болады, бірақ жас өспірім жаңадан өсіп келе жатқан жастардың жасымен бірдей. Сол кезден бастап осы қаланың төңірегіне орман отырғызуды тапсырдым. Орман отырғызу деген алдыменен жастар білмейді, біз білеміз. Жаңадан Алматыдан көшіп келген кезде қаланы шаң басып кететін. Бір, төрт жақтан соққан жел адамды құлатып кететін қаланың ішінде. Сол болмасын деп, мына ағашты егуді бастадық. Ол кезде де бірнеше сын болды. Бұл Астананың төңірегінде жер қолайлы емес, орман егуге. Тас, құм өспейді, шықпайды деп барлығы қарсы тұрғандар көп болды. Дегенмен, ел орда болғаннан кейін, төңірегі орман болмаса, бақ болмаса, онда қандай қызық болады, елдер қайда шығып демалады, қайда жүреді. Сондан мінекей қазір көріп отырсыздар, өздеріңіздер, қазір Астананың төңірегінде 73 мың гектар өмірде болмаған тарихта жаңа орман пайда болды.